Ұлттық банк базалық ставканы тағы да өзгерсіз қалдырды. Орталық банктың ақша кредит саясатын жүргізетіндер ставканы 16,75% деңгейінде сақтауды жөн санаған. Өйткені инфляцияға әсер ететін сыртқы факторлар мен ішкі жағдай әлі де толықтай тұрақталды деп айтуға ерте. Ендігі жерде Ұлттық банк елдегі жылдық инфляцияны 5%-ға жеткізуге мақсат қойды. Толығырақ әріптесім Динара Жоламанқызы толықтырады. Әлемде азық-түлік арзандап, Қазақстанның сауда серіктес елдерінде инфляция да бәсеңдей бастады. Өсімдік майлары, дәнді дақылдар мен сүт өнімдерінің бағасы төмендеді. Мамыр айында елімізде азық-түлік инфляциясы 17,9% болса, қазір 14,6%-ке дейін түсті. Алайда жанар-жағармай мен коммуналдық қызметтер бағасының өсуі инфляциялық тәуекелді күшейтіп тұр. Біз позитивті өзгерістерді көріп отырмыз. Алайда оның ішінде базалық инфляция жаңа экономикадағы ең тұрақты бағаларды көрсететін. Оның әртүрлі бағалаулары әлде де болса әлсіз баяулап келе жатыр. Жанар-жағармай бағасы сәуір айында өсті. Сәуір, мамыр айларында, маусымда біз көріп отырмыз әр региондарда оның тікелей әсерін. Ал коммуналдық қызметтер бағасының өсуі әлде болса алда деп отырмыз. Елдің бас банкері инфляция тұрақты түрде баяулайды деп айту әлі де ерте де отыр. Ал базалық ставканы 16,75% деңгейіне сақтап қалу мемлекеттік шығыстардың өсуін тежеуге, инфляцияны төмендетуге мүмкіндік бермек. Сондай-ақ орталық банк жылдық инфляцияны 5%-ға жоқ деңгейде ұстап тұруға мақсат қойды. Сол себепті инфляциялық аралық есептеуді нүктелік форматқа ауыстыруға шешім қабылданған. Экономикалық талдаулардың, ізденістердің нәтижесі бойынша қазіргі кездегі біздің экономикамызға сай келетін инвестиция нысанасы, инвестиция таргеті 4%-дан жоғары, бірақ 7%-дан төмен деп жаңағы зерттеулердің нәтижесі айтып отыр. Көбісі 5% біздің қазіргі экономикамызға сай келеді деген нәтижені көрсетіп отыр. Дәлізден жаңағы нүктеге көшіп отырмыз. Бұл түсінікті. Жаңағы инфляциялық күтулерді якорлауға қоғамның түсінгені оңай. Егер инфляция осы қарқында бәсеңдесе, базалық ставканы да төмендетуге мүмкіндік бар. Ұлттық банктің ақша кредит саясаты алдағы күтулерді саралай отырып, келесі шешімді 25 тамызда жарияламақ. Динара Жоламанқызы, Ерлан Сарманов, Атамекен, Бизнес.